Мына хадис қой, міне патология айтайын да. Сөйтші. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи айтады ғой, кім туысқандық қарым қатынасты үзіп тастаса, онда мен одан рахымды үзіп тастаймын дейді. Одан асқан азап бар ма пендеге? Құдай рахымды үзіп тастағаны. Ол ладно, ол болады, ол көре алмаушылық болады сен туыстың ішінде. Жаңағы қызғаншақтық болады сен туыстың ішінде. Бізден алдыға шауып кетті ғой деген болады. Ол болады, ол любой адамда бар нәрсе. Юсуптың өзі, бауырлары, туған бауырлар. Туған бауырлар, бір әкеден болған бауырлар істеп тұрған кезде ол болады, ол адам табиғаты сондай да. Бірақ соларға сен сабыр сақтау арқылы жәннаттағы мәртебеңді өсіріп аласың да. Оныкі дұрыс емес қой дейді да, мысалға, оныкі дұрыс емес қой дейді. Ничего, дұрыс емес болса ше. Сен бар алдың. Әкең ағасы ғой сен. Сен біліп тұрсың ғой дұрыс емес екенін. Ол білмей тұр ғой. Ол білмей тұр. Сен бар, бірінші болып кешірім сұрасаң не деді пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам? Жәннаттың төрінен үй беріледі деп, дұрыс па? Тегін тұрған жәннатты алмайды да адамдар ше. Немен сүйіншілеу керек енді, мысалға, оны не айту керек басқа, не бар айтшы? Патолог нәрсе жәннат қой енді. Иман келтірген адам үшін ең ұлы бақыт не ол? Жәннат қой. Жәннатты айтып жатқанның өзінде де қоймайды ғой.